Хабарымызды жалғастырамыз. Қазақстанда алғаш рет бір донор 5 адамның өмірін құтқарды. Осы кезге дейін мұндай жағдай болмаған деген дәрігерлер бұл оқиғаны қазақ медицинасындағы тарихи сәтке балап отыр. Операцияны Нұр-Сұлтан мен Алматыдағы ғылыми орталықтардың білікті дәрігерлері жасады. Жүрек, өкпе, бүйрек елордада кезегін күтіп жүрген науқастарға салынса, бауыр ауыр дертке шалдыққан алматылыққа жөнелтілген. Қазір науқастардың жағдайы қалыпты, жансақтау бөлімінде жатыр. Операция. Донор павлодарлық 30 жастағы жігіт. Инсульттен қаза болды. Туыстарының рұқсатымен оның ағзалары санавиациямен кезегін күтіп жүрген 5 науқасқа жөнелтіледі. Жүрек пен өкпе ауыстыру операциясы Нұр-Сұлтандағы кардиохирургия орталығында жасалды. Жүрек дертіне шалдыққан 35 жастағы азамат өте ауыр халде жүрген. Біз алдағы дүйсенбіде оған жасанды жүрек салуды жоспарлап отырғанбыз. 17 мамыр күні донордың бары туралы хабар келді. Екеуінің ағзасы клиникалық жағынан сәйкес келді. Ал өкпені 41 жастағы келіншекке салдық. Ол да бірнеше жыл бойы демі жетпей әрең жүрген науқасымыз еді. Елімізде мәйіттік донор соңғы рет былтыр тамыз айында жасалған, яғни 1 жыл тоқтап тұрды. Бұған себеп түсінік пайымда. Мәселен, жыл басынан бері мәйіттік 43 донор табылған, алайда ағзасын өзге жанға беруге қарсы ағайын көп. Біздің орталықта жыл сайын жүрек пен өкпеге мұқтаж 80-дей науқас емделеді. Алайда осылардың 30% кезегін күтіп жүріп қайтыс болады. Себебі көп адам ағзасын беруге келіспейді. Мына қайтыс болған жігіттің туыстары ерлік жасады. Үлкен алғысымызды білдіреміз. Қазір елімізде 3000-ға жуық адам ағзаға мұқтаж, оның 80-ге жуығы бала, 2,5 мыңнан астам бүйрек, 160-тай жүрек, 80 бауыр, 2 науқасқа өкпе қажет. Өкініштісі сол, 2018 жылы ағза күткен 128, былтыр 146 адам қайтыс болған. Қазіргі заң бойынша келісіміміз бас тарту. Егер бас тарту жоқ болса, онда ағзаларын ала беруге болады. Ал енді жаңа заң бойынша бас тарту жоқ болса, не болмаса, келісімі жоқ болса, онда туыстарымен сөйлесіп, ақылдасып, рұқсат алады. Яғни талқыланып жатқан кодексте ағзаны ауыстыру мәселесін донордың туыстары шешеді, ал олардың көбінің келіспейтінін жоғарыда айттық. Тек ағзаға мұқтаж науқастардың кезегін күтіп жүріп, о дүниеге аттанып кететіні өкінішті. Сәуле Алдамұратқызы, Дархан Әлібек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.